Ассалаумалейкум, әзі достар, мені мен әзір Нюкс қаласы торговый центрдегі көпірдің астында тұрман, яғни темір жолдың қасында, көпірдің астында. Бүйірге келуім себебі, 5-6 сентябр күндері бұл жерді мен бір себет айда өткенде, яғни жұмысқа баратқан ақтымда. Мен де енді самашқа істеймін ғой, жаңағы осы YouTube-дан қолым бос кезде мен де самашқа істеймін. Бұл жерде 5-6 сентябрь күндері жұмысқа барсам, білсе өтпейін. Біреміз, бір үш адамдай өтіп келатырмыз. Жолдың ар жағына келгенде, темір жолға жауап береді ғой милиция қызметкерлері. Қандай деп айтады? Дорожный инспекторларымыз деді, в общем айтқанда. Солай атын әділ деді ма, солай ұмытып қалдым. Видеода менде бар еді, дауысы анық шықпайды, телефонға да түсіріп едім. Енді бұлар сол жерде тұрып, жолдың ар жағында тұрады. Ана көріп тұрған болсаңыздар, ана машина тұрған жерлерде сол жерде тұрады да бұлар. Міне ана өтесең ғой жұмысқа, әмме азанда герсоттан социализмнен бәрі қалаға қарап жұмысқа қатынайды, білсе өтпейді. Олар отырып алған аңлайып өткеннен кейін келеді да олар не толтырып жатыр, протокол толтырып жатыр. Штарат, сіз низамды бұздыңыз, белгіленбеген жерде өттіңіз дейді. 11150 сомнан салып тұр. Сосын мен айттым, яхшы. Бұл жерде ешқандай знак жоқ қой, мәселен запрет знак болу керек. Запрет знак. Білсебетпен өтуге болмайды, басқасымен өтуге болмайды деген знак қою керек. Жолдың бер жағына да, и ар жағына да қою керек та. Мен соны айтсам, олар айтты, құда қалесе қоямыз деді. 10-15 күн деді. Мен 6-сында өткен болсам, әзір 28-і, уже 22 күн болды, айтылғаннан 20 күн өтті өш. Енді соны тексерейін деп келдім, бүгін сентябрьдің 28-і, сен соны тексерейін, бұлар енді қойды мекен, қоймады мекен деп. Соған толтырып жатыр, өтуге өтеді болмасаң толтырады. Ендігіде өтуге болмайды екен. Знак қоямыз дейді, штраф төлейсіздер дейді. Құрметті қонақ, неге келдіңіз? Штраф төлейсіз. Неге келдіңіз? Сондай. Жаңа іші қақырсың ғой, Мұстафа Қатырбек. Тұрсынбай. Дилекей бахтияр мұзат бергенді.
өзің сол испытыңыз жаңағы 10,500 сомдай енді 11,000 мен бір ретке ескерту берілу керек емес пе? Ескерту берілу керек емес пе ол деген? Ескерту берілу керек. Любой неде кешіреді мәселені. Ол бар ғой. Білмей қалып істегеніңе кешіреді мәселені. Ұрлық істесең, адам ұрсаң, басқа қылсаң, онда ол конкрет ол. Өз өміріңізді қауіпке тудырып, темір жолдың белгіленбеген жерін кесіп өтіп кетесіз бе? Қылған іс-әрекетіңізді мойындайсыз ба? Өттік ау, өттік. Енді сол үшін кешіре. Өз өміріңізді қауіпке салып, әкімшілік жауапкершілік ақынды кодекстің 113 статьясының 4-ші бөлімінде көрсетілген құқықтарыңыз қадіреттің дұрыс па? Дұрыс па айтып отырсыз? Жақсы, енді мына жерге сынақ қоясыздар ма, қоймайсыздар ма? Велодорожникке вообще знак запрещен қоясыздар ма енді? Біз бір бізді ғой енді жақсы білген. Ал бізден кейін басқаларға ескерту болу керек қой. Знак қоясыздар ма? Велодорожникпен запрещен деген екі жағына да. Оны қоймайды ғой. Жүз пайыз анық мен гарантия беремін. 100%. Оны қоймайды. Сіз сонда участковыйсыз ба? Не ма? ГАИ қызметкерісіз ба? Түсінбедім, қатты айтасыз ба? Мен транспорт не зат дейсіз? Транспортта қауіпсіздік комитеті басқармасының құқықтар прокуратурасы ағайын. Транспорт қауіпсіздігі қызметі. Қайырлы туыңыз. Нөкіште. Деп сотта сол. Дұрыс қаласына туыңыз ба? Ха? Дұрыс қаласына туыңыз ба? Ауа, ауа. Жаңа айттым ғой. Әкімшілік баяндама туыватқан адресіңізге. Қыз кеткен үй аты Айбек көше 113. Қол жұмыс, а не, времени, жаңа сабашка. Уақытында жұмыс істеген мемлекет. Да, сабашка. Еркектеріңіз бар ма? Еркектеріңіз бар ма? Үш қызым бар. Алым сотынан барсыз ба? Не. Әкімші жоқ кешік тартып? Ешқандай. Осы біріншісі болып тұр ғой. Енді мінерге знақ қоясыздар ма? Егіле мінерге, сосын ана жерге. Енді главный жүретін жерлер ғой. Қойлады, қашан? Кім қояды? Сілер енді тапсырма беруіңіз керек қой, сондай. Гәйге, мәселен, неме жазбаша қатпен шығыңыз керек. Солай. Енді сілер, онда сілерге вигадны ма толтыра берген? Или, мәселен, халыққа көмектесу керек. Көмір сақпайды, көмірін істеп өту керек. Я, енді сіздер ескертуіңіз керек. Қанша адам?
Но қаралтын қарекен үйреніп қалған орны. Фамилияңызды атыңыз отшысын ойлады. Толған әсер. Келейін, көмек берейін, мінерден қаз десен, қазыман берейін. Сілер тұрбаны сатып әкеліңер, оған ақша жоқ дейді. Байтам, қалай ақша жоқ? Менне 11 мүн төледім, табыры 11 мүн төледі. 5 адамға толтырса, 5 адамдықынен 20 мүн. 25 мүн сом ақша шығы отыр. 25 мүн ақша шығады. 25 мүнға 3 метр тұрба береді. Міне анада береді, аржанада береді сол тұрбан. Дәжі мәмлекет соны қою керек. Оны айтып дауласақ, яқ дейді, ошым ғапке ұстаттырмайды бұлар. Ақырында дауласқанда жынақ қоямыз деп келістік, жігітше уәде берді. Егер өзді көріп тұрған болса, айтайын, жігітсен бәрі айттың, қалтамнан қойсам да қояман дедің сөйірге дейді. Мәйттім, сен қалтаңда ақшан керек емес, сен мәмлекетке сондай ақшаны салықты өндіріп атсам да, значит, қой мінерге. Знакты қой, білмей қалғандар өтеді. Мен білген жоқпын ау. Бұрын деген бұл жерде қаншама халық өтіп жүрді. Көпірдің үстіне өтті дейді. Көпірдің үстінен қалай өтесің ана жерден? Қойсың ана жерде өтесің. А, ар жағына жүруге болмайды ғой көпірдің үстінен тағы. Мен бер жағында тұрмын. Қазір ар жағына өтеміз, ол жағында көреміз. Сояққа қойды, қоймады. Бүгін енді азанда жетелеу келемін деп ойлап едім. Қазір сағат 11 болып отыр. 9-9 жағымарда келемен деп ем, онымен қолым босаған жоқ болғаннан кейін әзір келім. Егер тұрған болса, енді көпшілік таңысты балалар айтып отырды, еледе бар, әзір бұрынғыдай емес, күн ара шығып тұтты бұлар дейді, күн ара шығып толтырып тұтты. Минимум күніге 5 адам толтыра қойсын, 5 адам. 5 адам бес қой енді, бүйерде қанша қалғы өтеді. Знакты қойсын, пожалуйста. Егер сол знаққа бағынбай өтсе, онда, пожалуйста, толтырсын, ешкім қарсы емес, 11 150 сом еш оған емес. Бұлар еш жерде знак жоқ. Мәселен, шомылуға барсаң да, не болады, атыне, знак. Значит, нерде шомылуға болмайды, шомылу қадаған деген знаклар болады, дәрияның бойында. Ал бұл деген үлкен темір жол. Темір жол, а бүйірде знак жоқ. Знаққа дейді, ақшамыз жоқ. 11 мүн сомнан неше адам толтырып отыр. Сүйерде өтесе, бұлар ана жерде құтылады. Телефонға өздерін камераға түсіріп едім. Звук сәл төмен болғаннан кейін енді былайша қойып берермін, енді звук естілмеуі мүмкін. Неге десеңіз. Уәде болу керек, знак жоқ, өздеріңіз көрдіңіздер, бер жағында, ар жағында да. Знактарына 20 метр жері ар жағына қойса, түсінеміз, яқшы бүйірден өтуге болмайды екен. Одан кейін міне анада қою керек. Что? Кенен үстіне өтуге мәжбүр боламыз. Олар айтады, ана аяқта айналып өтесіздер дейді. Айналы өтеді оған жол бар. Міне достар, солай жолдың ар жағына өткенде, ар жағынан бері қарапқа базарға қарап кеткенде, үшеуде тұрған, басшының қасында отырып, толтырып тұрып, знакты үшеуде қою керек, білу керек десе, енді жаңағыдай дейді. Знаққа ақша жоқ. Бірақ толтыруға положен екен, без знак. Өздеріңіз көрдіңіздер, еш жерде знагы жоқ. Бүгін сентябрьдің 28-де бағана айтқандай, біздер 6-сында өттік. Солай достар, енді сол басшыларына айтарын көріп тұрған болсаңыздар, знакларыңызды қойыңлар. Знакты қойғаннан кейін, егер сонда да өте тұғын болсақ, онда толтырсаңыз, біз келсеміз. Знакты қоймай, сіздер толтыра берсеңіздер, олар незаконны ойын сапаған.
Баршаңызга рахмат, эгер видеону акырына чейин көргөн болсоңуздар. Сау саламатта болуңуздар. Мен достор, азыр вокзалдын өзүнө келдим, сол знак боюнча транспорт капсизлиги башкармасы дейди го. Солар экен салган. Маган иштарап салган Адил деген жигит энди. Бул вади берип эт, жана баннерди кураман 10-15 күндө деп. Азыр сол боюнча келдим, өзүн издеп, өзүн сүйлөшөйүн деп, анын өзү жок экен, орнунда Расул деген помощнигим анысы бар экен касында, сол менен сүйлөштүк, баннерди заказ берип койгон экен, эртең бир 2 күнгө курамыз деди. Куда халесе аны курсун, көрөмүз. Аны калк билүү керек, чтобы бүтүгө болмайтын. Одан кийин иш тарап жазса болот. Знак жок жерге иш тарап жаза берип, бул калктын калтасына оор экенин баарыңыз билесиз. Азыр келип ишке энди камерага түшүрүп сүйлөшөйүн десек, ички иштерде камерага түшүрүүгө болмайт энди. Кабинетин тем более кабинетинде отуруп планшауша экөө ара сүйлөштүк. Расулга да рахмет, жакшы түшүнүк берди. Курамыз деди, телефонуна сүйлөшүп көрсөттү жана заказ берген жерине. Мен өзүмдү да чакырып отур, сиз жерге баннер куратын убакта сизди чакырабыз, өзүңүз көзүңүз менен көрүңүз деди. Оган да келиштик, чакырса келебиз, көрөбүз, көрсөтөбүз. Кандай баннер курду, калай курду, баарын сүйлөшүп көрсөтүүгө аракет этебиз. Баарыңызга рахмет.